Сәлеметсіздер және біз іздеміз. Бізде бүгін білген Сәкен Сейфуллин тар жол тайғақ кешу бізде 34-ші бөлім. Біз әрі қарай жалғастыратын боламыз, құрметті көрермендер. 34. Так, қашып шыққан соң Кереку жолы. Лагерден шамамен дырылдатып сүйреп алып шығып келеді. Қалың қарға көміліп шанада жатырмын. Қардың үстінен қар тасыған австриялық тұтқын солдат басып отыр. Мойнымды, кеудемді, белімді ауыр салмақ шанаға жаныштай түседі. Күшімді жинап, ақырын денемді қимылдатып қоямын. Денеммен еріген қар суы тамшылап, мойныма, бетіме ағып жатыр. Әлден уақытта шана тоқтады. Австриялық тұтқын солдат шананан түсіп, шананы аударып қарды төкті. Маған сыбырлап, жата бер, қармен бірге, деді. Мен әдейі лықсып, қармен бірге домалап жерге түстім. Үсті басым еріген қар жабысып қалған екен. Австриялық солдат үстіме жабысқан қарларды, қиқымдарды тазалап, қолыммен қағып, қардың үстінде менің қасымда отырды. Мені қармен әкеп төккен жері омбының қазақ жақтары отыратын күншығыс жақ шеті. Қайың тоғайдың қасы, қаланың қар боқтық қиқым төгетін жері. Маңайдан дерлік жерден өтіп жатқан бірен-саран шаналы жаяу адамдар бізді елейтін емес. Австриялық тұтқын солдат: «Кәне, енді қайда барасың?» «Қалаға барсаң, шанаға мін», деді. Шанаға міндім. Енді австриялық солдат қайтадан қалаға алып жөнелді. Қалаға кірдік. Баратын үйім Мұқандікі. Таяу қаланың біз сол түскен жақ шетіндегі лагердің қасында. Мұқан үйіне тура келмей, бір көшеде шанадан түстім. Тұтқын солдатпен қош айтыстым. «Қош жолың болсын», деп солдат қолымды ұстап қош айтып жөнімен жүріп кетті. Мен бұрылып көшемен жаяу жүріп кеттім. Сәске кезі, сәуір айының басы, күн жылы, көше мен қаланың қарлары еріп, ептеп, жылжып су ағады. Көше мен қораның іші аздап қожалақтанып, былғаныш болса бастаған. Аяғымда шолақ тұмсық, кең ескілеу солдат етік. Үстімде семинария порымды орысша шолақ бешпенттің сыртынан киген қазақша ескілеу бешпент ішік. Жеңдері қырқылып жыртылған, сырты тас көмірдің күйесі сіңген ескі қоңыр тібен шүберек. Басымда көнелеу құлақшын, мойнымда шарф, белімде ескі қоңыр шүберек белбеу. Бар киімім осы. Бұл сырт киімді лагерден конвоймен қалаға шығып жүргенде кимейтінім. Онда ылғи бір ноғай қызыл әскерлік жігіттің шинелі мен солдат бөркін киіп шығатынмын. Мұқандікіне келдім. Жеңге есік ашып қарсы шықты. Амандасып кірдім. «Жоғары шық, шырағым», деді. «Бір жолата келдім», дедім. Жеңге қашып шығып келгенімді біле қалды да: «Жарайды, қайырлы болсын, шырағым, ендеше төргі үйге ана қарындастарыңның бөлмесіне отыра ғой», деді. Қарындастардың бөлмесіне кірдім. Жеңге бірге кірді. Үйде Мұқан да, Жанайдар да жоқ екен. Үйде қарындасым мен жеңге ғана бар екен. Амандасып отырдық. Мен сақтық қылғым келді. Жеңгеге: «Мен әзір мұнда отырмаймын. Сарайларыңыз болса, сонда барып отыра тұрайын», дедім. Жеңге: «Қой, отыра бер. Кім келеді дейсің? Біреу келсе балалардың бөлмесіне кірмейді.
есік жабулы тұрады, отыра бер деді. Мен оған болмадым. Әртүрлі ой кірді. Мені Колчак Мұқанның үйінен ұстап алса, үй иелеріне жақсы болмайды. Ал қораның есігі ашық сарайынан ұстап алса, үй иелері біз білгеніміз жоқ деп жалтаруға болады. Осы оймен сақтығым ұстап, жеңгеге болмастан үйден шығып, пішен үйге сарайға барып отырдым. Пішеннің үстіне шығып, шұңқырлап алдым. Қисайып жаттым. Күн жылы, сәуір ептеп қарды жіпсітіп жатыр. Сарайдың төбесінен ақырындап пішенге тамшы тамады. Сәуірдің дыңқыл иісі ауаны билеп алған. Жадыраған дененің күші артқандай, жан-жануар жазды сезіп, жадырап көңілдегендей. Қорадағы еріген қардың шалшығын шылп-шылп еткізіп, шүпірлесіп, жамырасып, шүңкілдесіп ақ қаздар жүр. Былдырлап күліп, жүгірісіп, жасырынбақ ойнаған балаларша бірін-бірін қуалап ойнаған торғайлар жүр. Шалшықты шыпылдатып, сарай алдында сиыр жүр. Бастаған жазға бәрі де шат, бәрі де қуанышта тәрізді. Жан-жануарлардың бәрі де қыстай бүрісіп отырып, шуаққа жаңа шыққан тәрізді. Көзім ілініп кеткен екен. Сарайға Жанайдар келіп оятты. Амандасып күлістік. Жанайдар болмастан үйге ертіп барды. Жеңгей сары майға құймақ құйып пісіріп, самауырынды қайнатып, шайды жасап даярлап отыр екен. Қарағым, енді шешініп, шай ішіп отыра бер. Үйге танитын кісі келе қоймас. Танитын кісі келсе, қарындастарының бөлмесіне кіріп отырасың, деді. Енді шешініп, жуынып шайға отырдым. 9 айдан бері ішпеген шайды ішіп, жемеген құймақты жеп, кенеліп, әңгімелесіп, тіршіліктің толқынына мәз болып отырдым. Еркектен батыр, еркектен ақылды әйел болатын шығар. Бірақ Бәтима жеңгейдей батыр, ақылды, орнықты әйелді көргенім жоқ. Жайшылықты әркім-ақ батыр, әркім-ақ ақылды ғой. Батырлық пен ақылдылығын таршылыққа көрсеткен адамға кісі бас емес пе? Мұндай ілуде біреу ғой, сол алдында бас ерлік. Ілуде біреу, дерлік адам Бәтима жеңгей. Қылышынан қан тамып тұрған Колчактың қашып келген адамды үйіне енгізіп, төріне шығарып, аспай-саспай сыйлап отыру кімнің қолынан келер? Ердің ері қуып қылатын іске сыр білдірмеген әйелді қайтып мақтанасың. Әңгімелесіп, Жанайдар, Бәтима жеңгей, қарындастарым бәріміз отырдық. Ішкі шолақ орысша бешпенттің түймелері, семинарияның сары түймесі, оның қарындасын кескізіп тастап, қара түйме таққызып алдым. Түс кезінде үйге бір ел қазақтар келді. Мені танымайды. Жай сөйлесіп отырдық. Мұқанның оқудағы ұл баласы келді. Және оқып сол үйде жататын бір-екі қазақ баласы келді. Бір өзімнің осы күнгі қаскей Өтекин Мұқан келді. Бәріміз бірге отырып ет жедік. Қазақтар жөн сұрамай қояма. Менің жөнімді сұрады. Мен әрине лайықты қылып жөнімді айттым. Бір даулы жұмыспен келген қазақтар екен. Істері Алашордада екен. Алашорда теріс билік қылды десіп отырды. Кешке Жанайдардың бөлмесінде отырып, енді жүріс-тұрыс план туралы әңгімелестік. Түркістан кетпекпін. Түркістанда совет өкіметі. Жүріс план екі түрлі. Бірі Омбыдан Отарбамен Қызылжар бару, Қызылжардан Торговая сауда көшесінде 64-ші үйден Әбдірахман Байділдіұлын сұрап, Байділдіұлын сонда болса жолығып сөйлесіп, онда болмаса Тайынша деген көлдің қасындағы соның еліне бару. Одан күш көмек алып, Көкшетау уезіндегі фельдшер
Ниязұлына бару, одан Досұлына жолығып, атбасарлатып, Ақмола уезін басып, Бетпақдала мен Түркістан өту. Екінші план омбыдан Отарба мен Алтай губерниясындағы Славгород Шот қаласына бару. Славгородта бір-екі большевик үйлеріне бару. Одан Павлодар Кереку қаласына бару. Одан Баянауыл қаласына келу. Баян тауының ішінде Сүйіндік деген елден әкемнің нағашысын тауып алу. Баян қаласындағы фельдшер Шайбай Аймалұлына жолығу. Ол жерде біраз болып тынығып, Ақмола уезіне өтіп, Бетпақдала мен Түркістан өту. Жанайдар Әбдірахман Байділдаұлына, Әбілқайыр Досұлына, Дінмұхаммед Әділұлына хат жазбақ болды. Ол күні сонда болып, ертеңінде Мұқаннан жолға біраз ақша алып жүрдім. Мұқанның ат шанасын жегіп, вокзалға мені Жанайдар алып жөнелді. Вокзалға келдік. Тым таянбай бір көп вагондардың қасында мен аттың жанында қалдым. Қызылжарға жүретін поездың қашан жүретінін білуге Жанайдар вокзалға жүгіріп кетті. Біраздан соң сағат 10-да жүреді екен деп келді. 10-ға әлі 2 сағат бар. Мені көпшілік бар жерге тұрғызбай, билетті Жанайдар сатып алмақ, сөйтіп мені вагонға мінгізіп қайтпақ. Вокзалға жиналған көпшіліктен қауіп қылатынымыз танитын адам кез болып қалуы мүмкін дейміз. Өйткені мен 1913 жылдан 1916 жылға шейін Омбы семинариясында оқығандықтан Омбының оқыған қазақтарының көбі мені таниды. Әсіресе Алашордадағы қазақтар кез болып қалса, жұмыс сөзсіз бітеді. Міне сол себепті мен аттың қасында қойып, билетті Жанайдар алып, мені поезға тыстан мінгізіп жібермек. Жанайдар көп күтіп қалатын болған соң және менімен сөйлесіп жүргенін біреу бақылап тұрып шатақ қылар деп Жанайдарды болмай қайтардым. Жанайдармен қош айтысып, аяңдап вокзалға кірдім. Вокзалда халық көп, иін тіреседі. Неше күннен бері билет ала алмай қамалып жатқандар. Көбі қоржын, қапшық арқалаған еркек-әйелді мұжықтар. Үсті басы кір, сақалы өскен кәрі солдаттар және топырлаған кім екені белгісіз адамдар. Бұлардың бәрі вокзалдың жабайы қара адамдар отыратын үйінде 3-ші классында екен. Мен де бұлардың қасына келіп кірдім. Вокзал үйі кең, еден тас, үлкен кірпіш үй. Саспай тұрып, топырлаған халықты көзбен аралап көріп алдым. Бетімді, қияпатымды, жүріс-тұрысымды бұзып алдым. Ерсілі-қарсылы кіріп шығып, Колчактың вокзалды бақылайтын әскерлері жүр. Офицерлердің иықтары жандарындағы қылыштары жарқ-жұрқ етеді. Жүрістері сырт-сырт. Вокзал үйінің іші құжынаған құмырсқаның илеуіндей аж-мыж, ың-жың тарсылдап, біреу кіріп, біреу шығады. Ың-жың, біреуде біреудің жұмысы жоқ. Бұрышқа таяу тұрған үстел мен бұрыштың арасында қатын қалаштармен еденде отырған бір кәрі солдатпен және бір мұжықтардың қасына келдім. Қызылжарға жүретін поезд сұрадым. Билет сатылатын тесік әлі ашылған жоқ екен. Отырдым. Бұрыштағы 2-3 мұжық кәрі солдат әңгіме айтып отыр. Германия майданында болып, Ресейден жаңа қайтып келе жатқан солдат екен. Большевиктерде әңгіме қылады. Әңгіме айтуға ысылған солдат тәрізді. 2 еркек мұжық, бір қатынмен 3-еуі тыңдап отыр. Мен отырған жеріммен сырғып таянып отырдым. Солдат өзінен басқа кісі білмеген әңгіме айтып отырғандай қылып сөйлейді. Большевиктер ме? Ол иттер күшті, барлық фабрик, барлық завод оларда. Неше түрлі мылтық, зеңбірек, пулемет, оқ-дәрі оларда толып жатыр.
кездеме, шай, қант, оларда неше түрлі сайман машиналар, оларда айырплан, танк, оқ өтпейтін автомобиль, оларда қызыл әскерде көп. Ресейдің барлығы қызыл әскерге кірді. Қазір қаптап келіп Оралға шейін алып қойды. Бірақ бері Сібірге қарай жүрмей отыр дейді. Неге жүрмей отыр деді бір мұжық солдат. Әдейі жүрмей отыр. Олар қу шайтандар. Сібір халқы совдепке, большевиктерге қарсы болды. Большевик үкіметін құлатты. Міне енді мына тілеп алған үкіметтерінің қандай екенін әбден көрсін деп отыр. Өздері қозғалсын деп отыр, деді. Қастарына сүйреліп келіп, қисайып тыңдап отырған менің именіп қатын солдаты түртіп, байқа дегендей ымғына қақты. Солдат менің бетіме қарап, қолын изеп қойды да, «Өй, ол өзіміздің ағайын көрінеді, отыра берсін, солай емес пе?» деді. Мен білмеймін деп басымды шайқадым. Колчактың бақылаушы офицерлері өтіп келе жатыр еді. Солдат сөзін қоя қойды. Офицерлер өтіп кеткен соң бір мұжық сақалды солдатқа, «Сен олардың әскеріне Ресейдегі халықтардың бәрі де кірді дейсің бе?» деді. Солдат, жұмыскер крестьян халқының соғысқа жарайтындарының бәрі ақ кірді. Қайтсын, өздері үшін кіреді. Помещиктер алған жерлерін оңайлықпен крестьяндар қайтып берер ме? Байлардан алған фабрика заводтарын жұмыскерлер қайтып берер ме? Міне сол себепті бәрі де әскерге өздері тіленіп кіріп жатыр, дейді. Мен топастау тілмен, большевик мұнда келмей ме? дедім. Келеді. Олар бұл уақытта шейін әдейі келмей жатыр. Сібір халқы мына үкіметтің қандай екенін әбден білсін деп жатыр. Енді осы қар кете қаптап келеді, деді. Мен басымды шайқап, «Әй, жаман, дедім. Неге жаман?» деді. Жаман болмай қайтеді. Большевик жаман, талайды барлық халықты қырады, дедім. Халықты қырады, дедім. Не дейсің сен туған? Олар сен тәрізді, мен тәрізді кедей адамдарға тимейді. Олардың өздері де ылғи сеніммен мен тәрізді кедей жарлы адамдар. Олар тисе байларға, төрелерге ғана тиеді. Оларды жаман деп талайды қырады деген сөздердің бәрі әдейі сендерді нандырып қоюға таралған өтірік сөздер. Сен ондай сөзге нанба, дедім. Ішіммен сүйсініп отырғанымды білдірмей басымды шайқап, білмеймін, олар келсе жаман болады, дедім. Ол арада жұрт топырлап билет сататын тесіктің алдында кезекке тұра бастады. Мен де барып тізбекке тұрдым. Халық иін тіреседі. Билет алуға тізілген тізбек тіпті ұзын. Сығылысып тізіліп тұрмыз. Көп уақыт өтті. Ақырында поезд жоқ деп жұрт тізбектен тарады. Бұрышта үймелеген қалың мұжықтың арасына тағы да келіп отырды. Бір қоян бөрікті жаман киімді 15-16-дағы сары бала менің қасыма келді. Маған ноғайша сөз қатты. Ноғай баласы екен. Екеуміз де лезде шүйіркелесіп бала менің қасыма отырды. Вокзал ішінде көпке көрініп жүре бермей сол бұрышта жаттым. Ноғай бала біреудің шайнегінен қайнаған су әкелді. Нан, сүт сатып әкелді. Шай іштік. Вокзал іші құмырсқаның елеуіндей қыбырлайды. Жұрт қақтығып иін тіреседі. Вокзалға тарсылдатып біреу кіріп, біреу шығады. Даң-дұң дыбыс, біреуде біреудің ісі жоқ. Поезд жоқ. Жұрт тықырлап зарықты. Кеш болды. Тысқа шығып келіп, бұрышқа тағы да жаттым. Манағы сөйлесіп отырған мұжықтар мен кәрі солдат кетіп қалыпты. Ноғай бала қасымда. Вокзалда баққан әскерлер бір кіріп, бір шығып, сарт-сұрт етіп жүр. Бір мезгілде әскерлер көбейіп, есіктен кіріп тұра қалып, жұртқа, «Вокзалдан шықпайсыздар, билет тексеріледі», деді.
бір-екі әскер киінген жігіт етіктерінің темірлері сылдырлап тас еденге аяқтарын сырт-сырт басып ортаға келді. Бәріңіз де қозғалмай билеттеріңізді шығарып даярлап отырыңыздар, қазір жағалай көреміз, деді. Жұрттың бәрі орындарында құнждап шығарып жатыр. Мен де жай сылбыр қимылдап қағазымды алып ұстап отырдым. Билет тексерушілер үйдегі көп кісінің бір шетінен жағалап қағаздарын көре бастады. Тас еденді сырт-сырт басып, етіктерінің темірлері сылдырлап, екі жігіт көп бөгелмей жағалап келеді. Біздің алдымызға келіп, біздің қағазымызды есікпен төрдей тұрып көріп өте шықты. Сөйтіп, сыдыра қарап шығып кетті. Жұрт қағаздарының алған қуыстарына қайта салып, тағы да бет-бетімен қимылдады. Біреулер шығады, біреулер кіреді, біреулер қақтығып тобырлап жүреді. Біреулер жатыр, біреулер отыр. Поезд жоқ. Түнімен билет алуға неше рет тізбектеліп тұрып, неше тарқадық. Поезд келмеді. Қызылжар жақтан поездар күншығыс Сібірге қарай өтіп жатыр. Қызылжарға қарай поезд жоқ. Не себептен екенін ешкім білмейді. Вокзалда түнді өткіздік. Таң атты. Вокзал үйінде қалай болса солай жатқан қара халық оянып, тағы да қыбырлай бастады. Тағы да біреу кіріп, біреу шығып, жұрт иін тіресіп, қақтығысып, вокзал ішін даң-дұң қылып топырлады. Мен де тысқа шығып кірдім. Ноғай баласы біреудің шайнегімен қайнаған су мен сүт нан әкелді. Ішіп, жеп отырдық. Поезд жоқ. Жаттық, тұрдық. Енді сарығып, жалықтық. Түс болды. Тысқа шықтым. Вокзалдың есіктерінің алдында қыбырлаған көп халық қақтығысып сендей соқтығады. Танымал біреу кездесіп қалар ма дегендей байқап иін тірескен жұрттың ара-арасымен вокзалға есік алдына келдім. Тозған кір-кір салат киімді бір ілмиген жүдеу сары орыс жігіттің көзі көзіме түсе кетті. Қарсы келеді екен. Бетімді аударғанша, амансың ба? Сен де мұнда екенсің ғой, деп қолын созды. Шүкір деп өтіп кеттім. Вокзалға кірдім. Қалың кісінің арасына қақтығып біраз жүрдім. Әлгі ілмиген сары жігіт тағы да ұшыраса кетті. Бетіме қарап балаша ыржиып күлді. Сен лагерден қашып шықтың. Қашан шықтың, деді. Лагерден шыққан жігіт екенін біле қойдым. Саспай салқын жүзбен бетіме қарадым. Жақында шығып едім. Жүр тысқа шығайық, деп есікке қарай жүрдім. О да жүрді. Енді сөйлеспей тез тысқа шықтым да, о да шықты. Оңаша барып тұрдым. Қасыма келді. Жай салмақпен тұрып, сен лагерде болып па едің, дедім. Иә, танымайсың ба? Сені мен көргеннен таны кеттім. Сен 7-ші баракта болдың ғой, мен 8-ші баракта болғанмын, деді. Сен қашан шығарды, деді. Мені шығарғалы 4-5 күн болды, деді. Енді қайда бармақсың, дедім. Енді өз жағыма Перм губерниясына барамын. Поезды күтіп жатырмын, деді. Жай тұрып түсімді бұзбай сыбырлаңқырап, сен бірақ байқап жүр. Бұлардың бір шығарған кісісін қайта ұстап апарып қамап қоятын да мінездері болатын. Осы вокзалда олардың сырттан бақылап жүрген кісілері көп. Сен лагерден шығып едің деп мұнда ешкімге сөйлеме. Және маған да жолама, дедім. Түсі өзгеріп қорқып кетеді. Жарайды, сөйлемеймін, деді. Енді жай жүре бер, дедім. Бұдан кейін таныс жігіт таянбады. Ол күні тағы да неше рет билет алуға тізбекке тұрып тарқадық. Бірде тізбекке тұрғанымда қасымнан бір-екі қазақ жігіт өтті. Екеуі де оқып жүрген жігіт. Лагерден конвоймен шығып жүргенде біреуін Жомабайдың әкесі жақтан қазақ үйінде көргенімін. Біреуі беті қып-қызыл шарық табақтай ұзын жігіт, біреуі аласа сұр жігіт. Екеуі қасымнан 2-3 рет өтті. Бірақ түрім қияп
батым киімім өзге болған соң мені көрсе де танымады. Біраздан соң тағы да қалаша киінген семіз қазақ пен бір орысшалау қазақ жігіт келді. Мен әдейі бүрісіп тұрдым. Танымал адамдар емес, екеуі де менің қасыма келді. Жігіт: «Сен қайда баратын жігітсің?» деді. «Қызылжарға баратын жігітпін» дедім. «Сен ендеше бізді тізбекке тұрғызбай-ақ, бізге де Қызылжарға 2 билет алшы» деді. «Жарайды, бірақ билет сатылған кезде сіздер қайда боласыздар?» дедім. «Сіз ана первый класс үйінде боламыз, билет сатылғанда ақшасын береміз» деді. «Жарайды» дедім. Саудагерші киінген семіз қазақ менің бетіме қарап тұрды. «Сен өзің қай жердің жігітісің?» деді. «Осы омбы жігітімін» дедім. «Қаланыкімісің, елдікімісің?» деді. «Қаланыкімін» дедім. Қазақ біреудің жөнін сұрауға қандай құмар. «Қаланыкімін дейсің? Кім баласысың сен?» деді. «Балуан Қажымұқанның жақын інісі болам» дедім. Семіз қазақ Қажымұқанды біледі, мені білмеді. Ойланыңқырап тұрып: «Мұнда көрмеп едім» деді. «Қызылжарға жай барасың ба?» деді. «Жай бір шаруамен барам» дедім. «Онда кімге барасың?» деді. «Садық молда деген кісінікіне барамын» дедім. Семіз қазақ енді Садық молданы біраз дүбірлеп сұрап қойды. Қасындағы орысшалау киінген жігіт маған тағы да ақыл айтпақ болды. «Біз анау первый класс үйінде отырамыз. Сен енді осы тізбекке тұрып бізге де 2 билет аларсың. Орныңнан айырылып қалма. Өзің бір жуас жігіт көрінесің» деді. «Айырылмаспын» дедім. Екеуі первый класс үйіне кетті. Ол күні де Қызылжарға поезд келмеді. Енді шыдай алмай әбден зарықтым. Вокзалда уақыт өткен сайын қауіп көбейетін болды. Кеш болды. Енді Қызылжарға қарай жүруді лажсыз тастап, Алтай губерниясына Славгородқа қарай жүруді ойладым. Қызылжар жақтан Сібірге қарай өтіп жатқан поездың біреуі іңірде жетіп келді. Поезд ырсылдап тұр. Жұрт жабырлап, дабырлап түсіп жатыр. Бірталай кісі вокзалға келді. Кейбіреулер қолдарындағы билеттерін әркімге саудалай бастады. Бір жабайы киінген қазақ жігіті маған жетіп келді. «Билет аласың ба?» деді. «Не билет?» дедім. «Омбыға жұмыссыз кісіге билет сатпайтын болған екен. Билетті Омбыдан асырып Татарка қаласына шейін алып едім. Қазір енді өзім Омбыда қалатын болған соң билетімді сатайын деп едім» деді. Сол арада тез ойландым. Омбыдан Славгородқа баратын кісі Татарка қаласына барып түсіп, Татаркадан Құлынды темір жолының отарбасына мініп кетеді. Сол арада күншығыс Сібірге қарай Славгородқа жүруге бел байладым да қазақтың билетін сатып алып тысқа шықтым. Поезд жүк пен адам таситын товаро-пассажирский поезд екен. Нөмірлі орынған, қағаз алмаған, тек билеті бар жұрт бетімен сыйғанынша мінеді. Бір қараңғы қызыл вагонға жұрт асығып, таласып, шуылдасып мініп жатыр екен. Мен де міндім. Міне алмай қақтығып жылап жатқан кемпірді мінгіздім. Қараңғыда сипалап келіп бір көлденең тақтайға жаттым. Қасыма басқа біреулер де келіп жатты. Біраздан соң қоңырлау қағылдап, лықсып қозғалып, салдырлап поезд жылжып жөнелді. «Ух!» деп дедім де бірақ алдым. Тыныс кеңейгендей болды. Түнеріп және сәулелі оттары жарқылдап, бірте-бірте жылжып Омбыға қала берді. Ырсылдап, салдырлап поезд келеді. Вагонға мінгендердің біразы майданнан қайтып келе жатқан Колчактың солдаттары екен. Қараңғы вагонда сығылысып жатты. Большевиктермен соғысу әңгіме болды. Әңгімені жұрт қыздырды. Біріміздің
түрімізді біріміз қараңғы вагонда көрмейміз. Тек әр жерден әртүрлі дауыс шығады. Бір дауыс күжілдеп шығады, бір дауыс жіңішке, бір дауыс қызу, бір дауыс салмақты. Қараңғы вагонның ішінде түрлі дауыс әңгімені көкпар қылды. Сөзге мен де қатынастым. Кейбір дауыс большевиктерді қаралап сөйледі. Кейбір дауыстар ептеп қорғайды. Сөйтіп едәуір жамырап сөйлеп жатып, жұрт әңгімемен біртіндеп қойып ұйқыға кетті. Ертең түс кезінде поезд Татарка қаласына келді. Поезд тоқтанысымен мен түстім. Әр вагоннан 6-7 кісі түсті. Бір вагоннан 1-2 ноғай жігіті түсті. Қолдарындағы жүктері шамалы. Екеуі жаяу аяңдап қалаға қарай жүрді. Соңдарынан жүріп қастарына келдім. Екеуінің де киімдері түрлері де қала мұғалімдерінің түрлеріндей. Амандастым. Екеуі де үйіріліп менімен амандасып жөн сұрады. Омбы қазағымын, Славгородқа барамын дедім. Ендеше бізге жолдас екенсіз ғой. Біз де Славгородқа таяу бір станцияда түсеміз. Отарбаға бірге мінейік. Біздің қасымызда бол деді. Жарайды, жақсы болды, сіздерге жақсы жолдас болайын деп екі ноғай жігіттің қасына ердім. Біреуі атың кім деді. Дүйсенбі дедім. Әйде, бір асханадан шай ішейік деді. Қаланың шетіндегі бір жаман лас асханаға кіріп шай іштік. Одан қаланың шеткі дүкендерін араладық. Екі ноғай жігітінің бірінің аты Қабиболла, бірінікі Қамза. Екеуі де Шадрин қаласындікі екен. Бұл жаққа саудамен келіп едік дейді. Екеуі де мұғалім екен. Дүкендерге кіріп әр нәрсенің нарқын біліп жүрді. Бір қол жәшіктері бар. Оны кезек алып жүреміз. Бір кездеме дүкеніне кірдік. Ана екеуі әр нәрсенің нарқын біліп тұрды. Мен де көлденіп сәкі тақтайға мінбелеп тұрдым. Сәкінің үстінде сол күнгі шыққан орыс газетінің нөмірі жатыр екен. Газетті аудардым. Газеттің бірінші бетінде ірі әріптермен басылған телеграмма хабарына көзім түсе қалды. Венгрияда совет үкіметі орнады. Совнарком құрылды. Венгрияның жалшы табы пролетариаты Ленин біздің және бар дүние пролетариатының жолбасшысы деп Мәскеуге телеграмма берді деген сөзді ішіммен оқыдым. Қайта-қайта оқыдым. Қуаныш қойныма сыймады. Бірақ ноғай жолдастарыма ештеңе сездіргенім жоқ. Қайта аяңдап вокзалға келдік. Славгородқа поезд кешке жүреді екен. Вокзалда күтіп жүрдік. Вокзалда вокзал айналасында толып жүрген әскер, атты жаяу әскер ерсілі-қарсылы сарт-сұрт етеді. Дені чехословактар, киімдері жып-жылтыр, әдемі, ылғи жұқа ине жіптен жаңа ғана шыққандай, беттері де май жаққандай жылтырайды. Темір жолдың кейбір тарауларында зеңбірек орнатқан темір сауытты отарбалар бар. Қай жай жүріп білсек, жасырынып жүрген біраз большевик отряды 1-2 күн бұрын осы Татарка қаласына келіп, біраз атыс қылып, бөріктіріп кеткен екен. Тіпті қаланы аз жаздап кеткен екен. Қалада қазір әскер тәртібі военное положение жүрулі екен. Сол себепті Татаркадан басқа жаққа жүретін кісілердің кім екендіктерін біліп, билет сатып алғанда да билетті тексеріп сатады екен. Мұны білген соң ноғай жігіттерімен де Татаркадан Славгородқа отарба билетін ала алмаймыз ғой деп дағдардық. Екі ноғай отарбамен жүріп сауда істеп жүрген алыс жердің кісілеріне сенімсіз көзбен қарауы мүмкін деп қауіп қылады. Мен қақтығып билет алуға бізге жол тимей қалады ғой деп қауіп қыламын. Әркімнен сұрастырып үшеуміз ақылдастық.
Славгород жолындағы екінші станцияға жаяу барып, сол жерден билет алып, отарбаға мінбек болдық. Тексермей сатады екен. Үшеуміз Славгородқа баратын Құлындының темір жолымен жаяу жөнелдік. Күн жылы, қар соқталанып, жіпсіп еріп жатыр. Күн төмендеген кезде Татарка вокзалынан шығып аяңдап отырып, кешке әлгі жол бойындағы екінші станцияға келдік. Сұрастырдық. Поезд Татаркадан іңірде келеді екен. Билет тексерілмей сатылатыны рас екен. Темір жолдың бірі жұмыскерінің үйшігіне кіріп, шай қайнаттырып іштік. Іңірде билет алып, Татаркадан келетін пойызға тіркеледі деген бір вагонға келіп міндік. Бұда нәрсе вагоны, қараңғы ішінде нөмірлі орындары жоқ, тұтас сәкі тақтай орнатқан. Сәкінің үстіне жұрт сыймағанша мінеді. Бізбен кейін де көп кісі мінді. Іңір ауған кезде отарба сүйреп Славгородқа қарай алып жөнелді. Біраз әңгімелесіп жатып ұйықтадық. Ертеңінде оянып тұрмай жатырмын. Поезд бір қалыпты дүрсілдеп айдап келеді. Вагон іші жарық, күн шыққан уақыт. Вагон ішінде тұтас сәкі тақтайға лық толған халық қайнап тұрысып жатыр. Жұрттың бәрі де әбден тұрып болсын деп мен жатырмын. Танитын кісі жоқ па деп екі де елеусіз сығалап жай көз жіберіп байқап жатырмын. Танымал кісі көрінбеді. Онда сақтанып қияпатымды түрімді бұзған қалпында аудармай тұрып поезд тоқтаған кезде жерде тысқа шығып жуындым. Қайнаған су алып, басқа да ас сатып алып, үшеуміз шай ішіп тамақтандық. Жиын отырған жұрт шүңкілдесіп, тағы да жұмырасып, түрлі әңгімеге кірісті. Отырған жұрттың бәрі орыс. Араларында менің екі жолдас ноғайым бар. Он соң мен және оқудан қайтып келе жатқан қазақтың бір-екі жастау қара домалақ балалары келеді. Көбі жабайы мұжық орыстар. Жалғыз-ақ екі-үш оқыған түсті тәуір киінген орыс келеді. Үшеуі де адам, фельдшер екен. Әскерге алмақ болған Колчактың жарлығынан барып қайтып келеді екен. Бір станцияда түсіп, нанға орап пісірген ақ ірімшік мәнті сатып әкелдім. Қағазға ораған бойымен ноғай жолдастарының алдына әкеп қойдым. Ноғай жолдастарым: "Түйсенбау, жаңа ғана ас ішіп едік қой, несіне әкелдің?" десе де болмай жегізбек болдым. Қасымызда отырған фельдшердің бірі маған қарап: "Кім сатып отыр екен?" деді. "Мұжық қатындары сатып отыр екен" дедім. Фельдшер бала ойынына араласып, ақыл айтқан үлкен ақылды кісіше басын шайқады. "Өй, жаман знаком, іші ауру боласың, жеме" деді. Мен доғал тілмен: "Немене іші ауру болады?" дедім. Фельдшер түсіндірмек болып күліп өз үшін қолмен түртіп көрсетті. "Мына іші ауру болады, жаман, ананы жеме" деді. Вагонды жағалай отырған жұрттың көбі қарап отыр. Мен түсінгендей болдым да бетімді тыржитып, жақтырмағандай қолымды бір-ақ сілтедім де ақ ірімшікті жей бастадым. "Іші ауырса өлім бола ма? Бәрібір. Бізге өлгенде, тірі жүргенде бәрібір" дедім. Фельдшер: "Неге бәрібір?" деді. "Бәрібір, бізді аяйтын не бар? Менің түрім мынау, киім мынау. Маған бәрібір, өлемін. Қорықпаймын. Міне, сен өлме. Сенің тірі жүргенің жақсы. Түрің жақсы, киімің жақсы, әне алтын сағатың бар. Сен тіршілікті қимайсың. Саған тірі жүру жақсы. Мен өлімнен қорықпаймын" дедім. Фельдшер: "Сен неге өлімнен қорықпайсың?" деді. "Өлімнен несіне қорқайын? Өлсем жалқы қалатын ештеңем жоқ. Және мен қара жерден жаралдым. Өлсем қайта қара жерге барамын. Бәрібір қанша өлмейтін дегенмен бәрі ақырында қара жерге қайта барады" дедім. Сол арада фельдшер екеуміз осы сөзге таластық та кеттік. Екеуміз де сөзді көбейттік. Жұрттың бәрі күлсіп, аңырайысып тыңдап отырды. Поезд сырғып, дүрсілдеп жүріп келеді. Вагондағы мұжықтардың кейбіреулері иірілісіп менің қасыма келеді. Жұрттың бәрі менің жағыма жақ шықты.
Кейбір мұжықтар көңілдендегі сөзін айтып жібергенде даңғойланып мені жауырынымнан қағып қойды. Ақырында фельдшер жеңілді. Ең ақырында сен кімсің өзі? Деді. Мен білдіртпесем де ішімнен азырақ сасыңқырап қалдым, бірақ жауапқа бөгелмедім. Мен қазақпын дедім. Үш фельдшердің бірі күліп келіп менің қолымдағы ұстап қысты. Жақсы, деді. Ноғай жолдастары да таңырқасып күлісіп мені айналдыра бастады. Байқамай артығырақ кеткенімді біліп енді артына ептеп аңқау қияпатпен жаймаладым. Орыстар өз беттерімен сөйлесіп кетті. Екі ноғай жолдастарым: ей, Дүйсенбі, жарайсың, сен тіпті ойламаған жерден едәуір сөз шығардың ғой, дәл оқыған кісідей сөйледің, сен қанша оқыған едің? Деді. Ойбай, әншейін омбыда күндізгі жұмыстардан кейін кешке үлкендерді оқытатын жерден 2-ақ қыс оқыдым. Сондағы оқытушылардың көп айтқан сөздерін тек тоқып ала бергендік қой. Әйтпесе біз не біледі дейсің, дедім. Әй, жоқ, сен бізге шыныңды айтпай отырсың. Сен аз оқыған жігіт емессің, деді. Екеуі менің бетіме қарап бір-біріне ойларын мақұлдатты. Біреуі біріне: қарашы, беті оқыған кісінің шәкірттің бетіндей емес пе, деді. Екіншісі: оқыған кісінің бетіндей, шәкірттің бетіндей, деді. Содан кейін ноғай жолдастарым Саят туралы әңгіме сөйлеп бастады. Мен олардың сөздерін тыңдап қана отырдым. Әңгіменің ішінде татар, башқұрт елдерінің жайларын сұрадым. Башқұрт татарды қазір кім билеп тұр, дедім. Башқұрт татардың қазіргі ішкі биліктері өздерінде, қазір большевиктер автономия де берді, деді. Мен аңқаусып: сендерді орыстар бөлек өз алдына хан болып кеттіңдер ме, дедім. Екеуі де маған қарап менің хабарсыз аңқаулығыма бастарын шайқап күлді. Жоқ, автономия болған жоқ. Хан сұлтаны болмайды. Жамурият, орысша республика болады, деді. Қайдан білейін, біздің қазақтың ханындай бөлек хан болған ғой десем, дедім. Сендерге хан бар ма, деді. Бар, Бөкей хан деген хан бар, дедім. Екеуі де сақылдап күлді. Бөкей ханның хан емес екендігін сөйледі. Ханды, Бөкей ханды жамандады. Башқұртстанның Зәки Уәлитұлын айтты. Оны да жамандады. Россияның кірме уақ ұлттарына большевиктерден басқа ешкім ерік бермейтінін айтты. Мен большевиктерді жамандадым. Олар бірсыпыра сөзбен большевиктерді жаман, бұзық деп сөз таратушылар, жалпы теңдік, бостандыққа қарсы адамдар деп түсіндірді. Мұның бәрін өздері іс жүзінде көргендіктерін сөйледі. Ақырында: әй, Дүйсенбі, қой, ақылың, білімің тәп-тәуір болғанмен өзіңді әбден теріс жолға салып, жалғанға, өтірікке нандыратын тастаған ғой, десті. Күні бойы жүрдік. Славгородқа жақындағанда бір станцияда екі ноғай жолдастарым түсіп қалды. Олар түсуге жақындаған кезде адрес жазып алыстық. Менің өтірік адресімді олар жазып алды. Олардың адресін мен жазып алдым. Біреуінің адресі Казма Меркайдарұлы Шәріпұлы, Шардрин қаласы, Мүслім болысы, Құрман ауылы, саудагер мұғалім. Екіншісінің адресі Қабидолла Мұхаммед Зәкірұлы, Кәрімұлы, Шадрин қаласы, Мүслім болысы, Сұлтан ауылы, саудагер мұғалім, Құлынды жолы. Вагон жүріп келе жатқанда қалтамдағы дәптерімді алып қарындашпен жаздым. Ескі емлемен жазып алдым. Ескі емлемен жазып едім. Жазуыма қарап тұрып, екеуі бір-біріне қарап тамсанып жымиысты. Жарайды, не десең де мейілдерің, дедім. Түсетін станцияңды екеуі қош түсіп қалды. Ымырт жабылып, қас қарайған кезде Славгородқа келдік. Құлынды темір жолының тоқтаған ұшы осы Славгород қаласы. Қазақтар Шот қаласы дейді.
Қала мен вокзалдың арасы 4-5 шақырымдай екен. Әмірі әлі келетіндер атпен кетті. Бірсыпыра кісі шұбап қалаға жаяу тарттық. Күндік жібіп тапталып, кешке қатыңқыраған қалың қардың бұзылған тар соқпағымен келеміз. Ай жоқ, кеш қараңғы, бұзылып, сыңар аяқ ойылып қатқан соқпақпен малтыға аяңдап қалаға келіп кірдік. Қыбырлаған жан көрінбейді. Қалада көше сияқты көше жоқ, үлкен үйлер де жоқ. Бәрі бір қатар ғана аласа үйлер. Поселке тәрізді қалың қар басып қалған қаламен басқа жұрт өзді-өздерінің белгілі үйлеріне кетті. Мен жалғыз аяңдап түнейтін үй іздеп жүріп келемін. Бір-екі қылыш асынған кез болды. Түнейтін үй, постойлый двор қайда деп сұрадым. Атаманның екі солдаты жөн сілтеді. Жүріп келіп, нұсқаған үйдің қақпасына қақтым. Үйдің айналасындағы қара терезені көрсетпейді. Әлден уақытта қақпаны ашты. Түнеуге бола ма дедім. Болады, сыйсаң біраз кісілер бар еді, деді. Кірдім. Келгендерімді қонақтарын қосқап екі бөлме екен. Түнек үй кіргір лас. Бір бұрышта қызыл ала бұзау тұр. Үйдің ауыз сасық және махорка сасиды. Қоны отырған біраз мұжықтар және қатынымен бір сығандар екен. Топырлап гулеген мұжық. Отырдық. Кешікпей жатуға ыңғайланды. Бұрыштағы жас бұзаудың қасына тақтай салған еденге мен де жатуға ыңғайландым. Жатып та мұжықтар әңгімелерін қоймады. Әңгімені тудыратын қатыны бар қара сақал сыған. Әңгімелер тағы большевиктер. Сыған большевиктерді жамандайды. Бірақ Колчактың мұжықтарға істеп жатқан зорлықтарын, дүрелерін тіпті әдемілеп суреттейді. Сөйтеді де лаж жоқ. Амалсыз пәлен жердегі крестьяндардың көбі банда болып тауға, орманға қашып барып қызық болып жатыр. Ал қар кеткен соң крестьянның дені ақ сөйтіп қызыл банда болатын кетеді дейді. Өзге мұжықтар оны қостап бастарын шұлғи түседі. Сыған тағы да қазіргі үкіметтің бұл тәртібінің кесірінен қар кетіп күн жылыған соң қара халықтың бәрі қызыл банда болып кетсе соғыссыз жер болады дейсіздер ме? Осы күннің өзінде әр жерде бандалар соғысып жүр ғой деп маған бұрылып қарады. Сіз татар келетін келдіңіз ғой. Жақын арада сол қалада да қызыл бандалар едәуір соғыс қылып көп нәрсе алып кетіпті ғой, деді. Мен ептеп лайықтап көрген білгенімді айттым. Сөйтіп жаттық, ұйықтадық. Ертең ерте тұрып шай ішіп көшеге шықтық. Славгород Алтай губерниясының темір жол түскен уездік қаласы болса да әшейін бір байлау поселке екен. Тұрған жері жылмағай, мидай дала, өзін жым-жылас қылып қар басыпты. Енді алдымен көшенің қарлары, үй қора маңдарының қарлары соқталанып, тапталып, ери бастап, бұзылып, қожалақтаныпты. Қалада қазақ бар ма деп сұрадым. Екі-ақ үй қазақ бар екен. Бір үйінде бардым. Еркектердің бәрі ерте тұрып қаланың базарына кетіпті. Сөзге жарымай базарға қарай жүрдім. Сол күні базар күні екен. Жан-жақтан көше-көшеден атқа шана жеккен мұжықтар базар болатын майданға аттанғылып келіп жатыр. Көше айналып почта үйіне кірдім. Омбыға, Мұқантікіне, Жынайдарға хат жазып салдым. Базарға келдім. Базар қаланың орта кезіндегі кең ашық қотан тәрізді жерге екен. Айнала жағалай дүкендер, бәрі крестьян. Бірен-саран ғана қалашауыл киінген адам көрінеді. Қазақ көрінбейді. Дүкендерді ашқан сауда істеліп жатыр. Шаналарға тиеулі қап-қара бидай, сұлы арпа, ұн, жәшік-жәшік май және тиелген қарағай
сырғауыл, тезек, тағы да басқа нәрселер. Шаналарға байлаулы сататын өгіздер, қойлар, аттар, шошқалар көрінеді. Базарда халық көп сеңдей соқтығады. Біреулер алып жатыр, біреулер саудалап жатыр, біреулер беріп жатыр, біреулер көріп жатыр. Дүкендердің іш тыстары да жапырлаған, шаналардың аралары да қабырлап құжынайды. Базар құмырсқаның илеуіндей. Базарды аралап жөн сұрайтын қазақ таба алмай тұр едім. Жарбаңдаған біреуге көзім түсе кетті. Қарасам бір қазақ екен. Басында тымағы, үстінде шапан, күміс бар. Қасыма келді. Екеуміз амандасып сөйлесе кеттік. Павлодар Кереку уезінің Баянауыл ауданының қазақ екен. Руы Қаржас. Аты Смағұл. Осы Шот қаласында Славгородтың қазақша аты жұмыс іздеп келген екен. Енді Павлодарға қайтайын деп жүр екен. Іздегенге сұраған екеуміз жолдас болуға қуанысып қалдық. Өзі жұмыс қылып Омбыда да болған екен. Менің жөнімді сұрады, айттым. Омбы өзінің слеті бойындағы қазағы, Омбыда әкем әркімде малайлықта болып едім. Соңғы жылдарды жемшікте айдап едім. Омбыдағы балуан Қажымұқанның жақын інісі боламын. Павлодар өзінде Баянауыл ауданында нағашым бар еді. Соны іздеп барамын. Туғалы көре алмай жүріп, енді биыл іздеп келемін дедім. Екі жаяу Павлодарға бірге жүрмек болдық. Смағұл енді бүгін мұнда болып, осында бір дүкенші ноғайдың отыны бар еді. Соны кесіп жарып, үйін беріп кетейік. 20 сом береді. Ертең жүреміз деді. Жарайды дедім. Енді дүкенші ноғайға барып сөйлестік. Мына жерде дүкенінде деді. Барайық, жарайды дедім. Дүкенші толық, ұзынша бойлы сары ноғай екен. Сөйлестік, бір айналып келмек болдық. Смағұл жатқан үйінің бір жола қош айтысып шықпақ болды. Пәтер үйі Славгородтегі қазақтың болыстық атқару комитетінің кеңсесін күзетуші қазақ үйі екен. Славгород уезі екі болыс қазақ қарайды екен. Бірін Сарыарқа елі дейді екен. Сол Сарыарқа елінің болыстық комитеті Славгород қаласының өзінде болады екен. Пәтер үйіне келдік. Аласылау үйі, үйдің маңдайында боялған тақтайда Сарыарқа елінің болыстық комитеті деген орысша жазу комитет кірдім. Кішкентай ауыз үйден төр үйге кірдік. Төр үй комитет кеңесі екен. 2-3 биік ағаш үстел үстіндегі қоқсып жатқан қағаздар, сия сауыт қағаз, сызғыш, есепшот, іс тіркейтін жаман мұқабалы журналдар. Төрдегі үстелде бір орыс есікке қарап қағаз жазып отыр. Оң жақ жанында үстелде және бір жас орыс қағаз түптеп отыр. Сол жақ бұрыштағы үстелде орысшалау киінген, басында қара топы, тақиясы бар қазақ жігіті отыр. О да бірдеме жазып отырған тәрізді. Оның қасында және бір орысшалау киінген жастау қазақ жігіті бар, қағазды ұстап түрегеліп қарап тұр. Отырған топы тақиялы қазақ жігіті Сарыарқа комитетінің бастығы тәрізді. Кеңсенің іші лас, тақтай едені кір, ауасы жайсыздау. Үйдің ілгерінде колчактың әлденеше жарлықтары, жарнамалары жапсырулы тұр. Оң жақта бір есік ашық тұр. Есіктің ар жағы бір тарлау бөлме. Ішіндегі көрініп тұрған нәрселері нашарлау. Қазақ үйінің жабдықтары. Комитеттің күзетші қазағымның жанына бөлмесі сол екен. Біз комитетке кіріп келгенімізде сол бөлменің есігінен бір жүдеулі нашар киімді қазақ әйелі қарады. Кеңсе қызметкерлері де томсарған топас жалқау беттерін көрсетті. Смағұл қазақ әйелі қараған бөлмеге кіре беріп, есік алдында бөгеліңкіреп қалған, маған да жүр дегенде ымдады. Мен жүруге аттай бергенімде төргі үстелде қағаз жазып отырған орыс аларып қарады. Қайда барасың? Аяғыммен еденді
Былғайсың деді. Мен есік алдында босағада отырдым. Болыс пен хатшылар өнімсіз істерін істей берді. Смағұл кешікті. Мен отырып, жанымдағы ине мен жіпті алып, қой терісі қолғабымен бір сөгілген жерлерін тігіп алдым. Комитеттен Смағұл енді бір жола шықты. Дүкенші Ноғайға келдік. Ноғай баласы қосып берді. Үй қаланың күнбатыс жақ шетінде екен. Ноғайдың бәйбішесі тысқа шығып отын салатын қораның жанында жатқан жуан діңгек сырғауыл қарағайларды көрсетті. Сарайынан 2 кісілік ара темірін, кетпен балта мен тоқпағын алып берді. Діңгектерінің жуандығына 2 кісінің құшағы әрең жетеді. Діңгектерді отынға жетеді. Отынға лайықтап әуелі арамен кесу керек. Сонан соң кетпен балғамен шауып, тоқпақпен ұрып жару керек. Сәске түстен 5-ге шейін Смағұл екеуміз аласұрып жуан сырғауылды арамен кескіледік. Аласұрып аянбай жұлқынып қимылдаймыз. Денеден тер моншақтары тер көйлектердің, бешпенттердің сырттарынан өтті. Көптен жұмыс көрмеген білек пен бел быт-быт болып дуылдайды. Қан бұрқырап, термен арыла тасыды. Бет қызарды. Жұлқынғаннан талып 2 қар солқылдады. 5-інде біраз дамылдап, Ноғай бәйбішесінің істеген асын іштік. Ноғай әйелдері асты қандай тәтті қылып істейді. Ет жеп болған соң тәтті сорпасына құймақ қатық қосып берді. Маңдай терді сүртіп қойып іштік. Бәйбішенің құймақ қатығынан тағы да 1 кесе іштім. 5-нен кейін күн батып, ақшам жамырағанша тағы да аласұрып сырғауыл кестік. Кешке Ноғайдың жылы таза үйінде сөйлесіп отырдық. Термен су болған бешпенттеріміз бен сырт көйлектерімізді ауыз үйіне жайып қойдық. Саудагер Ноғай 3 ақбас, өзі бәйбішесі мен баласы. 1 қызметкер орыс қыз бар. Кешке тағы да асқа сыйлады. Тағы да сағынған құймақ қатыққа тойып кенелдім. Үстел басында әңгімелесіп, жөн сұрасып отырғанымызда саудагер маған біраз уақыт жұмыс істеуге қал деп ақыл айтты. Өзім мықты тәуір жігіт көрінесің, осындай қар еріп жатқан жаман уақытта сонау Керекуге Павлодарға жаяулап кетуің жарамайды. Онан да біраз күн осында жұмыс қылып, біраз мал тауып, қар әбден кетіп, күн жылынып, жер кеуіп, көк шыққан соң жүргенің ақыл болар еді. Тәуір жігіт көрінесің, тілімді алсаң сөйт, шырағым деді. Мен асығыстығымды бөгеле алмайтынымды айттым. Ертең ерте тұрып кесілген діңгектерді сәскеге шейін аласұрып быт-быт қылып жарып үйіп бердік. Жолазыққа нан, май алып, түс кезінде Славгородтан Павлодарға қарай жаяу жүріп кеттік. Екеуміздің де киімдеріміз ауыр емес. Қолымызда таяқ, бел буылы, қар жолымен аяңдап келеміз. Қарға көмілген Славгород жылжиып, бірте-бірте артта қалып барады. Айнала төңірек тесіксіз аппақ, жылмиған дала ақ теңіздей, жып жылмағай соқпақ жолмен жүріп келеміз. Қар иленіп, аздап жіпсіген. Соқпақ жол азырақ еріп бұзылған. Соқпақ жолдың ұшы-қиыры жоқ тәрізді. Анда-санда қара құр көрінеді. Жүруге қиын. Жол бойында анда-санда ғана әредік қалың қардың ортасында қарайып қылтиған мұжық үйлері кез болды. Күн төмен түскенше жүрдік. Күн еңкейген кезде артымыздан қос-қос атқа жайдақ шана жеккен біреулер зырқыратып келеді екен.
айдалада аппақ қардың үстінде жол аузында шаршаған екі жаяу қарап тұрдық. Алдыңғы қос атты шанадағы бір жуандау ішік киген түлкі тымақты қазақ екен. Бұрқыратып жетіп келді. Аттары ауыздарымен аласады. Сәлем бердік. Түлкі тымақтарының аузы қыбыр ете түсті. Қатарласа бердік. Смағұл: отағасы бізді біраз жерге шейін мінгізе кетіңіз, деді. Ішік пен тамақ қайырылмай өте шықты. Оның соңындағы қос ат жеккенде қазақ екен, о да өте шықты. Бәрі өтіп кетіп қалды. Тағы да артымыздан көз ұшында қарлы жонмен қос ат жеккендер көрінді. Олар да лез гуілдеп жетіп келді. Жолмен шығыңқырап тұрдық. Крестьяндар екен. Алдыңғы қос ат жеккен крестьян бізге жақындай бергенде дауыстады: ей, отырыңдар мына шанаға. Әйде, аттар мықты, деді. Біз аңырайып тұрып қалдық. Крестьян бізбен қатарласып бір түрлі көңілденген дауыспен дауыстап сөйлеп тұра қалды: әйде, мініңдер. Неге тұрсыңдар? Не тұрғандарың? Әйде, шанаға отырыңдар, деді. Қуанып кеттік. Жалма-жан шанасына крестьянның қасына отырдық. Крестьян айдап жөнелді. Жіпсіген сылқылдақ қармен жайдақ шана сырылдап, жылмаңдап атқыды. Крестьян базардан көңілденіп келе жатқан көрінеді. Ей, сұңқарлар, ей, деп шыбықты қамшымен үйіріп қояды. Крестьянмен жөн сұрастық. Саят туралы сөйлестік. Үкімет қалай деп сұрадым. Крестьян бізбен именбей әңгімелерін көйтті. Колчаққа жақсы крестьянның неге қас екенін сөйледі. Крестьянға совет керек екенін сөйледі. Ақырында қар кетіп, жер кепкен соң большевиктер келеді. Барлық крестьян көтеріліп Колчакты қуамыз деді. Көп әңгімелестік. Жол бойы елсіз кешке крестьян жолдан бұрылып бізбен қош айтысып поселкесіне кетті. Біз жол аузындағы бір 4-5 үйлі нашар қазақтарға қондық. Славгород деп пен Павлодардың арасы 152 шақырым. Ерте тұрып жүреміз. Түсте дамылдаймыз. Кең даланы басқан қалың қар күн сайын жепсіп ери түседі. 20-25 шақырымдардағы ғана кездескен поселкелердің көше-көшелерін еріп, көлкіген қар суы күн сайын көбейіп ағады. Жаман бұзаубас етіктен шылқылдап аяққа су өтеді. Қонған жер шұлғауларымызды сығып кептіреміз. Су өткен аяқ ақ жем болып үлдірей бастады. Дене қатайып, толып, ісініп алды. Славгородтан 2 жаяу арадағы 3 қонып, 4-ші қонаққа Павлодарға келдік. Павлодар Ертіс өзенінің жағасында, маңы жазық. Павлодарда қазақ жақтары бөлегірек тұрады. Қаладан 1-2 шақырымдай. Күншығыс түстік жағында. Жарық ішінде Смағұлдың омбыда жүргенде бірге жұмыс қылысатын бір Әбдірахман деген жолдасы бар екен. Соныкіне келіп түстік. Әбдірахмандікіне 2 күн жаттық. Әбдірахман омбыда 2 қыз балалы бай өлген мүлікті бір қатын алып келіп едәуір ауқатты жігіт болған екен. Өзі енді мал базарында сауда қылады екен. Ол қатыны Павлодарға келген соң өліп, бір молда қазақтың қызын алған екен. Әбдірахман Смағұлдай емес, пысық, білгіштеу. Киімдері жақсы, бұрынғы жұмыскерлерін ұмытып, енді нығызсып саудагерлер қатарына кірген тәрізді. Үйінде Смағұлмен бірге 2 күн жаттым. Түрлі әңгіменің ішінде саясат туралы, Алашорда туралы әңгіме қозғаймын. Әбдірахман Алашордадағы әбден сенген. Ептеп Алашорданың міндеттерін айтып, сөз қозғап қоямын. Әбдірахман болмайды. Әбдірахмандікіне Әбіл деген жалтаң көз, қыр мұрын қара жігіт келді. Семейден Алашорданың әскерінен келген екен. Онымен көп әңгімелестердім.
балуан қажымұқанның інісімін деген соң денеме қарап мені де балуанға ұйғарысты. Алашорда батырларының біраз әңгімелерін білдім. Әбілмен көшеге шығып Павлодар қаласын араладым. Қар ептеп еріп жатыр. Мал базарына бардым. Әбілмен мал базарынан табыспақ болып қаланың ішін араладым. Қазақ пен орыс балалары оқитын школаға бардым. Мешітке жұма намазына жиылған мұсылмандарды барып көрдім. Сөздерін тыңдадым. Қайта мал базарына келіп, Әбілмен бірге Жатақ қаласына қайттым. Енді Павлодардан Баянауылға жүрмекпін. Екі арада 192 шақырым. Жолдас іздеп сол Баян жақтан келген бір қалашылармен бірге жүруге сөз байластым. Баянауыл жақтың халі нашар екен. Елі жұтап ашығып жатыр екен. Смағұл Павлодарда жұмыста қалатын болды. Қалашылармен дүкен аралауға қала ішіне базарға бардық. Дүкен аралап базарда жүрміз. Күн жылы, түс мезгілі, дүкен араларының қары жіпсіп еріп жатыр. Көлкіген су көпіршіп ағып жатыр. Дүкен арасындағы қыбырлаған жұрт жаздың жылы күніне жадырап алшаң басады. Дүкен араларында атаман Анненковтың солдаттары да жүр. Форумдары көзге өте таныс. Бәрі бешпентшең бастарында қоқырайған қара сең-сең бөрік, жандарында қылыш, омыраулары толған тізулі оқ, иықтарында шендерінің екі әрпі АА жазулары бар. Солдаттардың кейбіреулері Қытай жігіттері. Әрине, Қытай жігіттері болғанда Қытайдан безіп қаңғырып жүрген өңкей бұзықтар. Кейбіреулерінің белдерінде және қанжарлары бар. Сырттан жай бақылап қарап тұрдым. Атаманның екі Қытай солдаттарының алдынан бір салт атты қазақ өте берді. Атаманның батырының бір аттың құйрығынан ұстай алды. Ат шөмеңдеп тәлтіректеді. Қазақ артына қарап құйрығын қысқан бұралқы итше еңкейіп тебінді. Солдат бәкімен аттың ту құйрығынан бір шумақ қылып шорт кесіп алды. Қазақ қырдың қазағы тәрізді. Жалтақтап, қорқып жан-жағына қарады. Бір-екі жаяу қала қазағы намыстанып солдаттарға бірдеме деді. Солдаттар боқтады. Қазақтар ереуілдеп солдаттың қолындағы шумақ қылды алмақ болды. Жұрт жиналып қалды. Көбі қазақтар. Атаманның екі солдатын қамаған қазақтарын көріп, атаманның 3-4 казак орыс солдаттар жетіп келіп ақырды. Қылыштарын суырып алды. Қазақтар шортаннан қашқан шабақша жан-жаққа бытырай жөнелді. Сүмеңдеп бара жатқан бір-екеуін жауырындарына жарқылдап қылыштың жалпағы да тиіп қалды. Қалашылармен базардан қайтып жатқан жаттағымызға келдік. Сарыарқа газетінің нөмірлерін тауып алып оқыдым. Әлгі атаманның батырларының істеген жүгенсіз бұзықтығы есінен кетпей отырғанда Сарыарқа газетінің 1919 жылғы 26 наурызда шыққан 47 нөміріндегі бір ел адамға жазған жүгенсіздік деген мақалаға көзім түсіп оқыдым. Ол мынау. Газеттен жүгенсіздік Баянауылдағы милиция бастығының қимылынан осы кезде Баян маңайындағы қазақтар көпшіл тұсындағыдан артық дірілдеп тұр. Бұрын замество билігінде тұрғанда қойдан қоңыр жуас милиция бастығы енді қаталдыққа көпшіліктерден кем түспей тұр. Январдың аяқ кезінде 12 қазақ орыс милиционерлері Баяннан 200 шақырым жердегі Бесоба барағына өтті. Жолындағы Ақбеттау елінің қазағына қылмаған жоқ. Сөзге келмейді. Көрінген қазақты қамшының астына алады. Қатын бала жай тұрған кісі рудан сау қалатын кісі болмайды. Кейбіреулері 15-25
шыбықтан санап тұрып дүре салады. Руын сондай ақша берейін дегенде ғана қойды лау аттық ақша алмай иесіне қайырмайды. Тымақ, кілем, шалбар, текемет, қысқасы қазақ үйінде көңіліне не нәрсе ұнаса соны алады. Кілетті өздері кілтін алып ашады. Әйелге зорлық қылған жерлері де бар. Мәселен, Әбдір Мойнақұлын қатын бала келінімен сабап Бекен деген баласына дүре салған, қолына ақша жоқ болып, қайтарында 1000 сом даяр қылмақшы болған, лауға мінген атын 200 сом алып қайтарған 7 ауыл қазағы Ордабай Адыр баласынан бір текемет, бір жастық алған. Атақты Мәшһүр Көбейұлы деген молданы сабаған. Темірболат деген кісіден баласы екеуіне дүре салып 200 сом алған. Одан 6 ауыл Абайділдә қажының баласы да молдасына 15 шыбықтан дүре салып 250 сом алған. Одан Асқар Тоббас баласына дүре салып бір тымағын алған. Оспан Битақай баласына дүре салып 250 сом бір тымақ алған. Әшім Досқара баласынан бір тымақ 70 сом алған. Жалпақ Өндірбай қатынынан өлген байыңды тап деп қатынынан сабап бір кілем алған. Жылқышы Дүйсенбай Қарашолақұлынан 50 сом алып 12 ат мінген. Одан 2 ауыл Әбіл Шалқарбайұлына дүре салып ағасы Нұғыманды сабап мертіктіріп екеуінен 200 сом алған. Сүлеймен Өркенбай баласынан 200 сом алған. Қамит Шоқанұлынан дүре салмаған, ақысына 2000 сом алған. Сыламбек Иманбекұлынан 1500 сом алған. Жәмбек Иманбекұлынан 10 шыбық дүре салып 500 сом алған. Асқар Жанқұланұлынан 1000 сом алған. Қияш Әлімбай баласына 25 шыбық дүре салып 25 сом алған. Мұсабекке де 20 шыбық дүре салып 25 сом төлеткен. 11 ауыл Түктібай Тоғайбайұлынан 1000 сом алған. Қайтарында Ақкелін елін басып Ажмағанбет Жамақұлына 15 шыбық дүре салып 300 сом алған. Учитель Сүлеймен Ержанұлы еліме тимей деп күн бұрын жалынып 500 сом бір тамақ, бір шалбар сый беріп 4 атпен поселкеге апарып салады. Жұрттың көрген жәбірлігін бәрін түгел теруге хатқа сыймайды. Жұрт түсіне алмай аң-таң. Біреулер большевик сол шығарау дейді. Ел боламыз, тізгінімізді қолымызға аламыз дегенге орыстардың бейбастықтары басынып істеп жүр дейді. Құдай жолыма кез қылма дегеннен басқа елде шама жоқ. Орыстың басы көрінсе үйінен үркіп қашқаннан басқа жоқ. Шамданған жұрт көп, бірақ орыстың есі барлары тентегін тияр деп отыр. Мені де әке-шешем жылап жібермей отыр. Ел жақсылары жоғарғы орыс ұлықтарына телеграмма беруге қолдарын қоюға таяқтан талаудан қорқып отыр. Баянға бармай отырмаймыз, біліп қойса мақтай ма деседі. Қашан кісі тексеруге келе ме, жоқ па оған дейін қол іс қылып жібере ме деп қорқады. Баяннан 30 шақырымдай жерге Александровский заводысындағы бар. Басқарушы Гроненго деген біреу. Бұл Гроненго 25 июнь жарлығында менде жандарың қалады деп құлақ естір жердегі қазақтар тегін қызмет қылдырмақ тұрсын. Қызмет бергендегі үшін ақы алған 2 айдай қазақтар әуре қылып алып қала алмаған еді. Былтыр көпшіл
дәуірінде қорқып қазақ болысына түспекші болған қазақтар 25 июнь жарлығы тұсындағы күнәсін ұмытпағандықтан қабыл алмаған. Енді сол Гроненго 5 февраль кезінде жоғарғы милиция бастығын милиционерлермен шақырып алып, көңіліне жақпаған қазақтарды тепкілеп, өзінің астыңғы үйін абақты қылып, соған тыққызып жатыр. Әзірге абақтыға жабылған қазақ бірінші төре Қараеке ұлы, екінші Асқар Жүсіпұлы. Гроненго 8.000 сом беріңдер, абақтыдан шығарасыңдар деп қалтасына қолын салып қайқиып жүр. Үшінші Әжібай деген қазақ. Ақысына бермегендігі үшін байды бұрын сөккен екен. Соған дүре салмақшы болғанда таныс казак орыстары дүре салмады. Байдың аяғына жығып құшақтатып кешірмеді. Төртінші Әміре деген қазақ безбенін уақытында апарып бермеген жазасы үшін бір ат бір түйесін бай қолына алып тұр. Безбенді де бай балды. Әміріне шақыртса қорқып әмірге жоламайды. Сонымен ат түйе Гроненгоның қолында тұр. Былтыр жазғытұры бір казак орыстың жоғалған бір қап нан үшін кейін үй істетіп қалған бір ауылдан 9 құнан өгіз төлетіп алып еді. Онда аласапырандағы іс деп күні бүгінге дейін жоқталмай кетіп еді. Енді милиция болып жүріп талауды кәсіп қылған тәрізді. Казак орыстарға қой дейтін бастығының түрі жоғарғы. Енді бұған кімнен тоқтау? Бүйтіп қазақ қалай күн көреді? Екі ел арасындағы тыныштық қалай сақталады? Баян тауы, Алашорданың достары, Колчак әкімдіктерінің атаман батырларының істеген жатқандары осы. Көзбен де көрдік. Міне ел адамдарының жазғандарының да оқып отырмыз. Сарыарқаның тағы да бір нөміріне 1909 жылғы 6 ақпанда шыққан 71 нөмірі қарап отырып, Үржардан деген мақаладан атаман Анненков пен қазақтың болыстарының Алашорда бастықтарының тілектесіп суреттейтін мына бір сөздері оқыдым. Газеттен Үржардан атаман Анненков елдің басшыларының болыстарын шақырып съезд жасады. Съезге 12 болыстан 5 кісі келді. Одан соң болыстардан болыс басы 10 жігіттен сұрады. Қазақтар бермек болды. Ол жігіттер әскер өнерін үйреніп, әр болыстың ішінде гарнизон болып тұрады. Атаман Анненков қазақтың оқыған басшы жұрт ағасы адамдарын Әлихан, Мұхаметжан, Ахметжан, Жайнақұлы білетінін айтқанда қазақ шу етті. Біздің әкеміздің артық көретін кісілерімізді біледі екенсіз. Олар жат десе жатамыз, тұр десе тұрамыз деп сонда Анненков айтты. Оларды жетісу қазақтарының атаман Афанов жеке көреді. Автономия алмаққа жармасады деп мен қазақтың ол азаматтарына сенемін. Қазақ пен орыс арасында от жағып Афанов шағыстырып жүр. Афанов менің қазаққа мылтық бергеніме де, қазақ полкін жасағаныма да қырын қарап жаттырмайды, деді. Анненковтың тілмашы Кеңсебай Үмбетбайұлы және Сарыарқа газетінің сол 1909 жылы 26 наурызда шыққан 74 нөмірін қарап отырдым. Бұл нөмірде атаманның батырлары қазақ халқының нашарларын, қара бұқараларын итше тепкілеп жатқанда, Алашорда әскерлерінің большевиктеріне қарсы батырлық қылып жатқанын көрсетеді. Қазақ қалай соғысады деген мақалаға көзім түсті.
Қазақ қалай соғысады? Алашорданың тұңғыш жасаған бірінші Алаш полкі Жетісу майданында көпшілікте қарсы соғыста жүргенде Алашқа мәлім жігіттерінің азырақ қимылдарын жазамын. Көпшіліктері Саратовқа шабуылдап тұрғанда 29 октябрьде біздің жүздіктегі Балтай Бейсебекұлы деген жігіт жортуылда жүріп, Азбай бақшасының қасында Саратовтан 7 шақырым тастап кеткен бос қыстауды көре келгелі барады. Бұғып бекіністе отырған жауға душар болады. Екі көпшілік шыға келіп бас салып, жігіт есін жиғанша шылбырынан ұстай алады. Бұдан құтылу ойлағанда мүмкін емес. Сөйтсек, епсіз екемі жоқ қазақтың сасып есі шықпай сөзі ашып жұмғаша атының басынан жүгенін сыпырып тастап, көпшіліктерін бірін мылтықтығын дүмелерімен серейте бір түйіп шу деп тебініп атты бір салып жөнелді. Жүгенсіз басы босаған ат тұра шауып зымырап кете барады. Есі шыққан көпшілер мылтықтарын алып атқанша жігіт құтылып кете барады. Жауып келіп жортуылы жүргендерге білдіреді. Мынадай бір гәп тағы болды. Анненковка қаласына біздің жүздік шабуыл жасаған кезде Ахмет Қали Орманбайұлы дегенге 20 жігіт беріп, қаланың солтүстік жағына шығып көрініс қылу тапсырмасы еді. Өзгеміз қаланың оңтүстік жағынан тимекші едік. Орманбайұлы құйынша ағызып барып қалаға кіріп, көпшіліктерінің әң-тәңкісін шығарып жаман састырып жолымызды қылды. Тағы да жігіттердің бір қимылы 29 октябрьде бір топ қазақ әскері оқтарының бәрін атып тауысып Саратовкадан салығымызға қарай шегінгенде Қағазбек Дәшкі баласы дегенді 12 жігітпен артымызға тастадық. Жауды алдындырып тұссалысқа өткізбеді деп Қазбек 150 көпшілді 1,5 сағат бөгеп бізге жібермеді. Қазыбектің бұл қайратының арқасында шығынсыз шегініп аман құтылдық. Осы сияқты өжеттіктері толып жатыр. Оқып болып жерге түкірдім. Ол нөмерін қоя салып Сарыарқаның 1909 жылғы ақпанның 20-сында шыққан 70-ші нөмірін алдым. Бұл нөмірді Ақмола уезінде мұжықтардың көрген жәбірлігін айтып елден жазған Байсалбайұлының сөздеріне Сарыарқа газеттерінің қайырған жауабын оқыдым. Сарыарқа басқармасы, Ақмола газеттері Алашорда әскерінің Алашорда милиция жасай жатыр. Сондықтан орыстардан зорлық көріп жатыр деп жазады. Басқарма сөзі мынау. Басқарма жол жоба ұмтылып Россия мемлекеттерге айуандық сапарға бет алды. Бас аман, мал түгел қалмаққа жалғыз әдіс қазақ халқы бірік. Берекеңді қойма, алалықты таста, жұмыла жұрт жұмысына кіріс. Азаматыңды атқа мінгізіп, қарауылып, өзіңді өзің қорға, кісіге сенбе, құба қалмақ заманы туды деп қақсағалы жылдан аса болды. Жалғыз Семей облысы мен Орал облысы, Торғай облысының, Қостанай өзі болмаса, өзге облыстардың, әсіресе Ақмоланың қазақтары тымағын баса киіп, бүркеніп, милиция жасаудан сыр қашты. Қамсыз елді жігерсіз, анжық қайрат қыла білмейтін елді кім басынбайды? Обалымыз өзімізге сілкенбеген адам болуға тырыспаған, бүйтіп жүре берсек, арманда шерменде болып дүние жүзінен жоғаламыз да, қайрусыз кеткен хайуан мұжықтардан кек алуға жолман жүріп, іс қылатын заман әлі келген жоқ. Ақыл сұрап босқа үміттеніп тамақ ісіріп дәм қылармақ дәмге жоқ. Жергілікті әкімдерге білдіріп көріңіздер, бірақ одан желбуаз болып
өздеріңіз алудан басқа өнері бар деп айта алмаймыз. Өйткені малымызды ұрлады, жеріме түсті. Жаласы даяр тұр. Сіздің ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетеміз бе, қайтеміз дегеніңізді біліп басқа келмей тұрған-ақ айтқанымыз әлі де кештік қылмайды. Азаматты атқа мінгізу жағын халыққа түсіндірулеріміз керек. Бүгін бір ауылға келген пәле жалпы елге келмесіне кімнің көзі жетеді? Келмей де отыр ма? Жетісудағы бауырмалымыз қылып жатқан жоқ па? Ай, мырзалар-ай, Семей, Орал, Қостанай, Торғай облыстарының бүлдіріп Алашорда әскерін жасағандарының тұрмай тұсақтарға түсіп жатқан Ақмола облысының қара бұқарасында қанға боямақсыңдар ма деп газеттің екінші бетін аудардым. Сарыарқаның нөмірлерін аттарып жобалы мақалаларын, түрлі хабарларын, түрліше мағлұматтарын оқыдым. Сарыарқа газеті Алашорданың бас үкіметтің тілі. Алашорда газетіне әрине шындықты жазбайды. Болып жатқаннан шын оқиғаларды өзгертіп, өзінше әдемілеп, өзіне тиісті пайдалы сөзді қамтитын жазады. Бірақ қанша қампайтқанмен газеттеріне қарағанда да Алашорданың халі өте жайсыз екендігі көрінеді. Алашорда министрлігінің большевиктерге қарсы бір жіберген әскер сымақтарынан басқа істеп жатқан 5 тиындық көрнекті істері көрінбейді. Жалғыз-ақ аз болсын, көп болсын, қолынан келгенше қайрат, қазіргіше белсенділік көрсетіп жатқан Алашорданың жастары екен газеттерінің көрінді. Жастар ұйымы барлық қазақтардың ұлтшыл жастарына нұсқа беріп, Қызылжарға жас азамат деген газет шығарып жатыр. Семейде Абай атты сол кездегі барлық қазақтарындағы жалғыз журнал Алашорда жастарының қолынан шығып жатыр. Бұл газет пен журналдың атласы азайып, көмек сұрап салған жарына Алаш жастары тұс-тұстан көмек жинап жатыр. Сарыарқа газеті 1919 жылы 20 ақпанда шыққан жаңағы 70 нөмірінде газет-журнал оқушыларға деп Абай журналдың шығарушысы Аймауытұлы мынаны жазады. Газеттен газет-журналы оқушыларға. Қазақтың бір газет, бір журналы подписчігі оқушылары жоқтықтан жабылып қалды деп Новониколаевскідегі шығатын орыс газетінде жазыпты. Ол айтқаны жас азамат газет мен Абай журналы. Бұл хабар бекер. Жас азамат күні бүгінге шейін шығып отыр. Қаржы жағынан кемдік көріп тоқтай ма деген кірбең болып еді. Енді тоқтамасса дейміз. Өйткені омбы жастары әдебиет кешінен 1000 сом, Семей жастары 5000 сомдай көмек жіберіп отыр. Тағы сондай көтермелеушілер табылатын көрінеді. Абайды 900-дей алушы бар. Абай бір жола жабылған жоқ. Есебі біткенше, жалпы жиылысы болғанша тағы да сол сияқты себептермен уақытша тоқтап тұр. Бастырушы уақ қарыз қауымы Абайды тоқтатпас, шығармаған күнде де Абай жабылмас. Жалғыз журнал жауып қойып тыныш отыруға оқыған жастардың, талапты азаматтардың намысы, ұжданы жібермес, қайтсе де шығарар деген үмітіміз күшті. Абай шығарушы Жүсіпбек Аймауытұлы Сарыарқаның және осы нөмірінде омбыдағы жас азамат ұйымындағы жастарының жинаған жәрдемдерінің есебін Ғаббас Тоғжанұлы мынадай деп жазады. Газеттен есеп омбы жастары жасаған қазақша сауықтың кіріс шығыс есебі барлық кіріс 6392 сом 15 тиын, таза түсім 3189 сом 25 тиын. Сыйлық бергендер Сұлтан Әбдірахманұлы 500 сом, Аққағаз Досжан қызы 50 сом және бір күміс түрік теңге. Шаяхмет Өтегенұлы 23 сом, Балтабай Боранқұлұлы бір күміс
пен шанышқы, Әмина Қуанышқызы бір алтын жүзік, Бибінұр Әйіппенқызы бір алтын жүзік, Гүлия Досымбекқызы бір күміс жүзік, Ғазиза Досымбекқызы бір күміс теңге, Асфандияр Шорманұлы бір ширек темекі, Мұратбек Сейітұлы бір қадақ қант, Жамын Төлемісұлы бір қадақ шай. Баршаларына тілек, қауымына атымен жаралғысын айтамын. Ғаббас Тоғжанұлы. Газеттен Жас Азамат газетіне жәрдем, Жас Азамат газеті ақшасы жоқтың тоқтағалы тұр деген сөзді Сарыарқаның 68-ші санында көріп, жәрдем сұрағанда Қалберген құл баласы 40 сом, Шарғай Мұстабай баласы 20 сом, Әміре 15 сом, Ғазиза Мұстабай келіні 5 сом, өзім Ыдырыс Мұстабайұлы 5 сом, барлығы 85 сом береді. Бұл ақшаны Жас Азаматқа жібердім. Гимназист Мұстамбайұлы. Міне жастардың ұйымы осындай. Тәгісім құрмынтығымдар, біздің видеомызды аяқтаймыз. Енді бізде осы видео ең көп уақытқа созылды. Ерқы демеңдерді жазылыңыздар. Ссылка записаниясында комментарий келесі кездескенше достар, аман сау болыңыздар.